Ярослав Бәкіровтың өліміне қатысты сотқа дейінгі тыңдауға марқұмның анасы кіре алмады. Кенжегүл Әбәкірова Астанаға арнайы келгенімен жабық жағдайда өткен отырысқа сол күйде қатыстырылмады. Ал аты шулы қылмыстық іске алқабилер араласатын болды. Сотқа алқабилерді қатыстыруды сұрап өтініш жаздық. Судья рұқсат берді. Менің қорғауымдағы Нұрбек Әжімбайдың өзі және оның ата-анасы да алқабилердің араласуын қалап отыр. Бүкіл елді дүрліктірген қылмыстық іске қатысты алғашқы сот отырыс 2 қыркүйекте өтеді. Естеріңізге салсақ, ақпан айында Елордадағы медицина университетінің 5 курс студентін азаптап өлтірді деген күдікпен 4 адам ұсталған еді. Басында қылмысқа тапсырыс берді деп айыпталған Аян Мейірбаевты полицейлер ақырында босатып жіберді. Ерасыл Әубәкіровке жәбір көрсетіп, ұрып, сұрау алып жатқан видеосына қарамастан, оны тергеушілер кінәсіз деп отыр. Керісінше енді Мейірбаев өскемендегі кәсіпкер әкесімен бірге сотқа жәбірленуші ретінде қатыспақ. Бірақ бүгін Мейірбаевтың өзі сотқа келмеді, тек адвокаты жүр. Қазір 3 күдікті Андрей Тихоненко, Виталий Шерстенев пен Нұрбек Әжімбай әлі абақтыда отыр. Оларға қылмыстық топ құрды, сексуалдық зорлық-зомбылық көрсетті. Адам өлтірді деген сияқты бірнеше бап бойынша айып тағылды.